кешірім өтінем, қайтадан кіре беріңіздер. Интернеттің мына жерде дұрыс болмады ау деймін, өшіп қалды Инстаграм мүлде. Содан қайтадан кіруге тура келді, кешірім өтінем. Жалғастыра берейік әңгімемізді. Сонымен жалпы круиз дегеніміз не? Сол сұраққа жауап алып алайық, иә. Круиз дегеніміз ол үлкен кемеде, ақ кемеде, лайнерде саяхаттауға мүмкіндік беретін осы демалыстың түрі. Сонда ол қалай, мысалы, сіз жалпы лайнер дегеніміз не? Ол, мысалы, мен бір интернеттен бір ақпарат тауып алдым. Сонда жазылған лайнер мен корабльдің айырмашылығы, кеменің айырмашылығы. Шынды айтам, ақиқаттығына 100% деп кепілдік бере алмайым, бірақ өзімнің оқығанымды айтайын. Лайнер мен кеменің айырмашылығын арасында мынадай айырмашылық бар екен. Егер де кемеде 12 этажға дейін болса, 12 қабатқа дейін болса, ол не, кемені кеме деп атайды екен. Ал егер де 12-ден көп болса, 13, 14, 15, 20, 25 болса, ол кемені лайнер деп атайды екен. Ол жүзу құралын лайнер деп атайды екен. Сондай кеме мен лайнердің арасында айырмашылық бар екен. Және де ол екеуінің бір-бірінен ерекшеленетін тағы бір қыры, осы кеме мен лайнердің бір-бірінен айырмашылығы, тағы бір айырмашылығы, олардың система стабилизация деді, тұрақтандыру жүйесі болып шығады ғой, сонда екен. Яғни кемеде бір жүйе қолданылады екен, да лайнерлерде басқа жүйе қолданылады екен. Сондықтан кемеде, мысалы, мына морская болезнь, качка дегендер бар ғой, солар сезіледі екен, да ал мына неде, лайнерде оның бірі де сезілмейді. Мысалы, біз өзіміз былтыр болып келдік отбасымызбен, Америкада болдық, біз Кариб бассейні бойынша 7 күн, 8 күн демалып келдік. Сонда, мысалы, неде жүргінді, лайнерде жүргінді, мына ешқандай тербеліс, ештеңе сезілмейді. Тіпті ана лайнердің ішінде жүрген кезде сіз өзіңіздің құрлықта емес екеніңізді ұмытып та кетесіз. Сіз суда жүргеніңізді мүлде ұмытып кетесіз. Тек ана бортқа жақындағанда, немесе иллюминатордан суды көргенде, сол кезде есіңізге түседі, а, мен өзі теңізде жүрген ғой деген ой сол кезде пайда болады. Ал жалпы жай жүрген кезде, мысалы, сіз ана жерде өзіңізді кәдімгідей жерде, құрлықта жүрген сияқты сезінесіз. Және де, мысалы, осы лайнерде, мысалы, онда бар нәрсенің барлығы сізге арналған. Яғни осы сонда демалуға, қыдыруға келген адамға арналған. Маған вот ұнаған жері осы, жалпы круиз демалысының маған ұнаған жері, мына лайнерде жүрген кезде лайнердің әрбір қызметкері, вот мысалы біз барған лайнерде 900 қызметкер болды, 2600 турист болды. Сондағы 900 қызметкердің 900-і де именно дәл осы сіздің демалысыңыз 5-ке өтуіне барынша жан салып тұрады ғой. Маған соны сынады мысалы. Олар жан ұшырып сізге қызмет көрсетуге дайын. Әр қайсы бірдеңе сұрасаңыз да, тіптен кейде сұрамасаңыз да, түріңізден былай сұрақ бір белгісі оқылып тұрса, сізге келіп қалыңыз қалай, бірдеңе керек па деп сұрайды олар. Яғни жан жақты осы дәл сіздің демалысыңыз 5-ке өтсін, демалысыңыз тамаша өтуіне әр қайсы атсалысуға вот дайын тұрады. Маған соны ұсынады лайнердің. Және де екінші мысалы лайнердегі мына уақыттың ұйымдастырылуы. Жалпы лайнерде күнде кешке қарай неге каютаң жанына бағдарлама тастап кетеді. Ол бағдарламада екінші күні не болатыны туралы бүкіл ақпарат жазылады. Әр күнгі жеке бағдарлама болады. Айталық, мысалы, екінші күні сіз қайда келесіз, ол жерде нелер бар деген сияқты. Мысалы, бізде бірінші ел Кайман аралдары болды, астанасы Джорджтаун болды. Мысалы, сол Джорджтаунға келесіз, ол жерлерде мынадайлар бар деген сияқты. Сосын дәл сол кезде күні бойы осы лайнерде не болады, қай жерде, қай нүктеде, қандай шара ұйымдастырылады, ана жерде дискотека, ана жерде басқасы, мына жерде сайыс, ана жерде білмеймін енді түрлі көріністер, барлығы жазылып тұрады. Қай ресторан нешеде, қай жерде ашылады,
қай ресторанның жұмыс кестесі қандай деген сияқты, әгі 24 сағат жұмыс істейтіндері бар, немесе арнайы ұжынға жайылатындары бар, е, сонда барлығы жалпы сол күні болатын бүкіл ақпаратты сол бағдарламадан сіздер таба аласыздар. Сосын мысалы кешке қарай соны алып өзіңіздің күніңізді жоспарлайсыз. Мысалы мен таңертең бір қалаға баратын болсақ, онда мен мына қалаға барам деп, не болмаса егер де неде бол кеме лайнерде қалатын болсаңыздар, мен мысалы лайнерде сағат 11-де ана шараға барам, 12-де мына дискотекаға барам, анда барам, мында барам деген сияқты өзіңіздің күніңізді алдын ала жоспарлайсыз. Осы лайнерде маған қатты әсер еткен тағы бір нәрсе ол театр. Біздің кемедің 4 этажды театры болды. Былайша айтқанда, мына егер де Астананың Астана опера театрында болғандарыңыз болсаңыздар, содан онша айырмашылығы жоқ. Тек қана бірінші неде партерде ол жерде столдары бар, орындықтар қойылған. Яғни адамдар ол жерде мындай ішімдік сусындарын алып отырып, ішіп отырып отырып көре алады. Ал қалғандары бүкіл театрда сияқты балкон-балкон қып жасалған. Соның орындықтары, мысалы осы Астана операда театрында болған болсаңыздар, ана орындық, қызыл орындық өздеріңіз естеріңізде шығар, е? Отырғанда кәдімгідей батып кетіп, жайлы, былай әдемі отырасыздар. Мына біздің кемеде болған театрдың орындығын көрсеңіздер, осы Астана операның орындығынан да жұмсақ. Өте жайлы отырғанда ананың ішінде сіз кәдімгідей енді былай мамыққа батқандай боп, әдемі боп жайланып отырып әлгі театрды тамашалайсыздар. Күнде кешке қарай әртүрлі қойылым болады. Күнде кешке әртүрлі қойылым болады. Және де мысалы былай бір сарынды болып кетпесін деп, бір күні ойын түрінде, бір күні кәдімгідей театр қойылымы, бір күні концерт, түрлі-түрлі шаралар арнайы ұйымдастырылады. Және де ана театрдың сахнасын көрсеңіздер, театрдың сахнасының өзінде жан бар сияқты. Ана өнер көрсетіп атқан әртістерден басқа театрдың өзі қимылдап атады ғой. Бір жерлері төмен түсіп кетеді, бір жерлері бір жақтан шығып атады, айналып атады, сахнаның өзі былай қимылдап атады. Қысқасын айтқанда, ана жерде бір шағын бір кино көргендей боласыз. Кинода көрсетіліп тұрды, бірақ шынды айтайын, мен өзім барған жоқпын, себебі кинолар ағылшын тілінде жүрді. Маған осы лайнерде жүргенде ағылшын онсыз да құлағыма жеткілікті болды. Тым көп өзімді шынды айтайын ағылшын тілімен былайша айтқанда грузить еткім келмеді. Сосын тағы бір лайнердегі тағы бір жақсы енді нәрселердің бірі ол лайнердің тамағы. Мысалы ол жерде бірнеше ресторан болады, кез келген лайнерде солай, бізде де дәл солай, бірнеше ресторан болады, олардың ішінде ақылысы бар, олардың ішінде тегіні бар. Мысалы бізде біздің лайнерде, мысалы мен нақты біздің лайнер бойынша айтайын, біздің лайнерде 9-шы этажда Айсезім бірге көріп жатыр дейді. Айсезімге сәлем айт. Бірге барайық деп айтты де лайнерге де. Сөйтіп бізде мысалы 9-шы этажда шведский стол, аға шведский стол жүйесі бойынша жайылатын ресторан болды. Ол 24 сағат істейді. Және де одан басқа қабатта, 2-ші қабатта, 3-ші қабатта бізде басқа да ресторандар болды. Мысалы арнайы кешкі асқа жайылатын ресторан. Кешкі ас ол өзі жеке өзінде бір үлкен ритуал десе де болады. Айталық, сіз мысалы келесіз, иә, ол жерге енді столыңызды көрсетеді, әр каютаның өзінің белгіленген столы болады. Күнде кешке сіз сол өзіңіздің столыңызға келіп отырасыз, өзіңіздің жеке сол столға ғана қызмет көрсететін арнайы официанттар болады, даяшылар, иә. Яғни вот қараңыз, сізге жеке өзіңізге қызмет көрсететін өзіңіздің даяшыларыңыз болады. Мысалы сіз ана жақтан біреуді елеп, мына жақтан біреуді шақырудың қажеті жоқ мысалы. Сондықтан сіз назарсыз қалмайсыз. Ол бірден, екіншіден меню келеді. Бұл менюде мысалы баға жоқ. Әр күні әр меню, сосын бізге мысалы бірінші күні бірден ескертті. Меню қайталанбайды деді. Яғни бірінші күні болған тамақты сіз енді көрмейсіз. Күнде-күнде жаңа меню, күнде-күнде жаңа тамақтар. Және де теңіз өнімдері, ет өнімдері, басқа да толған
тамақтың түрі бар әйтеуір. Мысалы, менің жалпы өзімнің қызым тамаққа келгенде кірпиязда ол мысалы тамақты таңдап жейді. Өзіміздің үйде отырғанның өзінде тамақты таңдап жейді, иә. Және де біз шетелде жүргенде әдетте сол жағынан біз қиналып қаламыз. Ана қызыма не берем, не жегізем екен деп. Ал біз мында жүргенде ол туралы мүлде ойланған да жоқпыз. Мысалы, мынадай менюдің ішінен әйтеуір өзі жейтін тамағын тауып алып, соны заказ беріп жеп, тойып шығып жүрді ресторанның, былайша айтқанда. Сонымен қатар, мысалы, таңғы асқа арнайы жайылатын ресторан, ол да меню бойынша жұмыс істейді. Ол жерде де сіз, мысалы, өзіңізге қалаған тамағыңызды тапсырыс беріп, қалаған тамағыңызды жей аласыз. Не болмаса, дәл сол кезде, мысалы, егер де таңғы асқа сіз ресторанға түскіңіз келмесе, онда шведский стол жүйесі бойынша жайылатын үстіңгі этаждағы ресторанға барып, ол жерден де тамақтануыңызға болады. Оның барлығы өзіңіздің еркіңізде. Сіз мына жерде тамақ ішуіңіз керек деген не жоқ. Қайда тамақ ішкіңіздің жаныңыз қаласа, сонда барып тамақтана аласыз. Лайнер туралы қысқаша айтқанда осы, енді осы мүмкіндіктердің бәрін пайдалануға біздің компанияның пайдалануда біздің компанияның қандай үлесі бар. Сол туралы айта кетейік. Жалпы Incruises компаниясына тіркелудің екі жолы бар. Біріншісі клиент болып келуге болады, және де екіншісі әріптес болып келуге болады. Міне, клиент. Клиенттің бағдарламасы мынадай. Айталық, клиент болып келген адам, ол таза саяхаттауға келген адам. Клиент ай сайын өзінің шотына тіркелген кезде әр адамға клиент болсын, ол әріптес болып кірсін, қалай келсе де әр адамның өзінің жеке несі болады, кабинеті болады. Сол жеке кабинетінде әр адам клиент, мысалы, клиент болып келген адам ай сайын сол шотында ақша жинайды. Мысалы, ол ай сайын 100 доллар салып тұрады. Бұл бекітілген сома, бұдан артық та салуға болмайды, бірақ бұдан кем де салуға болмайды. Сіз клиент болып келген адам 100 доллар салғанда, компания үстінен 100 доллар береді. Сөйтіп, клиенттің шоты айына 2 еселеніп өсіп тұрады. Бұндай тиімді депозит көрсеңіздер, белгілі бір банкте ме, басқа бір қаржы ұйымында ма көрсеңіздер, маған айта салыңыздар, бірақ мен өзім әлі бұл күнге дейін бұндай тиімді депозит кездестірген жоқпын. Бізде солай, бізде мысалы клиенттің де, әріптестің де әрбір ақшасы екі еселеніп тұрады. Сөйтіп, біздің клиент солай шотында ақша жинайды, кейін сол жиналған қаражатқа ақшаға барады, саяхатқа барады. Енді қараңыз, бізде программа лояльность дейді ғой, яғни бұл клубта сіз қаншалықты көп болсаңыз, соншалықты сіздің бұл жерден алатын скидкаңыз өсе береді. Айталық, мысалмен қарастырайық, клиент өзінің осы мүше болып тіркелген бірінші жылында жиналған қаражаттың, өзінің қаражат емес, жалпы жиналған қаражаттың 60% жұмсай алады. Мысалмен келтірейік, айталық, клиент 5 ай бойы жинады делік. 500 доллар салды, иә? Компания оның үстіне ай сайын 100 доллардан беріп тұрды, сөйтіп 500 доллар компания салды, иә? Сонда клиенттің шотында 1000 круиз доллары жиналып тұр, иә? Осы жерде круиз доллар деген мәселеге тоқтала кетейік. Круиз доллар деген бұл біздің компанияның патенттелген валютасы. Бұл бүкіл круиз желілері, біздің жүйеге тіркелген барлық круиз желілері бұны қабылдайды, және де бір круиз доллары кәдімгі 1 долларға тең. Сондықтан біз үшін оның ешқандай айырмашылығы жоқ. Бірақ бұл компанияның мықты құралы, бұл біздің компанияның мықты құралы. Себебі осы круиз долларының көмегімен компания бізге жеңілдікпен круизға баруға мүмкіндік береді. Кейде тіпті тегін круизға баруға мүмкіндік береді. Осы круиз долларының арқасында. Енді сөйтіп клиенттің шотында 1000 доллар жиналып тұр делік. Осы 5-ші айында егер де клиент круиз брондағысы келсе, осы жиналған ақшаның 1000 доллардың 600 долларын жұмсай алады. Енді қараңыз. Клиент 500 салды, 600 алды. 600 жұмсай алады. Көрдіңіздер ма? 5 айда уже пайдасы бар. Себебі енді мына 100 доллар далада жатпайды ғой. Сізге мысалы жайдан жай ешкім 100 доллар бере салмайды ғой, иә? Ал ана
бұл соманың 600-дің сыртында қалған 400-і ол еш қайда кетпейді, ол клиенттің шотында өзі жиналып тұра береді. Ол оның одан кейінгі саяхаттарына жиналып тұра береді. Себебі екінші жылы клиент жиналған ақшаның 70%-ын жұмсай алады. Үшінші жылы 80%-ын жұмсайды, төртінші жылы 90%-ын жұмсайды, бесінші жылы шотында қанша ақша бар, соның барлығын жұмсай алады клиент. Енді қараңыздар, енді осы 5-ші жылдағы жағдайды қарастырып көрейге. Клиенттің шотындағы ақшаның тура жартысы клиенттікі, және де тура жартысы компанияңкі дедік. Солай ғой, келісесіздер ғой. Себебі клиент 100 доллар салған кезде, компания оның үстіне ай сайын 100 доллардан беріп тұрды. Сөйтіп шоттағы ақшаның тура жартысы клиенттікі, де жартысы компанияңкі. Енді осы ақшаны түгелімен жұмсап, клиент круиз брондаған жағдайда, бұл круиз клиентке тура жарты бағасына келеді. Яғни клиент круиздің жарты бағасын ғана өзінің ақшасының есебінен көтереді. Қалған жарты бағасын компанияның есебінен жабады. Солай ғой, келісесіздер ғой? Сөйтіп 5-ші жылдан бастап, яғни 4-ші жыл аяқталысымен, уже 5-ші жылдың басынан бастап, клиент круизге 50%-дық жеңілдікпен бара алады. Егер де бұндай жеңілдіктер, бұндай басқа компанияларда бұндай мүмкіндіктер естісеңіздер, бөлісе отырыңыздар. Ал мен әрмен қарай айта берейін. Сонымен қатар бізде клиентпен қатар әріптес болып келуге болады біздің компанияға. Әріптес деген ол бұл жерге жұмыс істеуге келген адам деген сөз. Яғни жаңағы клиент саяхаттауға келген болса, әріптес бұл жерге жұмыс істеуге келген адам. Әріптес болып келген адамға компания кәдімгі Американың бакс дейді ғой, зеленый дейді, сол Американың долларымен, кәдімгі Америка долларымен, шынайы долларымен компания бізге ақша төлейді әріптестерге. Сөйтіп компаниямен әлгі әріптестің арасында еңбек қарым-қатынасы қалыптасады, яғни жұмыс беруші я жұмысшы деген сияқты қарым-қатынас жүреді. Себебі компания бізге әріптестеріне кәдімгі доллармен жалақы төлейді, ақша төлейді, түрлі-түрлі бонус төлейді. Осы еңбек қарым-қатынасын реттейтін бізге лицензия керек болады. Лицензияның құны бір жылға 195 доллар тұрады. Замира, рахмет. Осы бір жылға 195 доллар тұрады дедім. Келесі жылы, егер де сізге бұл жердегі жұмысына келесі жылы сіз лицензияңызды жалғастырам дейтін болсаңыз, келесі жылдары сізге лицензияның құны 95 доллар тұратын болады. Бұл мына бірінші тіркелген кезде төлейтін лицензияның құны. Екіншіден, клиент әріптес деген ол клиент сияқты, ол да саяхаттауға келген адам. Яғни ол да өзінің шотында ай сайын 100 доллардан бастап 100 доллардан жинай бастайды. Сондықтан, егер де жалпы қорытып айтатын болсақ, әріптес болып келген адамның алғашқы шоты 295 доллар болады. 195 лицензия және 100 доллар өзінің болашақ саяхатына деген жарнасы. Сөйтіп, әріптес те ай сайын өзінің шотына 100 доллардан болашақ саяхатына жинай бастайды. Алайда біздің компанияның түрлі бонустары бар ғой. Егер де әріптес деген ол осы жерге жұмыс істеуге келген адам деп жаңа айтып кеттік, ал біздің жұмысымыз жалғыз ғана. Біздің жұмысымыз осы компания туралы, яғни Incruises компания туралы ақпарат тарату. Осы Incruises компаниясы туралы достарыңызға, әріптестеріңізге, туыстарыңызға, көршілеріңізге, жалпы интернет арқылы шығып жұмыс істейсіз ба, оның қалай жұмыс істейсіз, оны әр адам өз таңдайды. Себебі әр адамға енді өзіне ыңғайлы әдіспен жұмыс істей бастайды. Сөйтіп
сізді әртес боп келдіңіздер, сізді енді осылай қабар тарата бастадыңыздер. Осылай сіздің жұмысыңыздың нәтижесінде сіздің тікелей астыңызға 5 адам тіркелгеннен кейін осы күннен бастап жаңағы ай сайын болашақ демалысыңызға салатын 100 долларды сіз больше төлемейсіз. Компания сіз үшін сіздің шотыңызға 200 круиз долларын салып тұрады. Бұл не деген сөз? Бұл дегеніміз осы күннен бастап сіз тегін саяхаттайсыз деген сөз. Бастында естеріңізде ме, мен сіздерге айтып кеттім, я бұл жерде тегін саяхаттауға болады, жеңілдікпен саяхаттауға болады дедім. Міне, мынау осы екінші жолы, яғни сізге тегін саяхаттаудың жолы. Барлық жоғы 5 адам шақырғаннан кейін сіз тегін саяхаттауға жолдама аласыз. Ай сайын сіздің шотыңызға компаниядан 200 круиз доллары түсіп тұрады. Енді мен осы круиз доллар туралы мен осымен доғарып, сіздерге біздегі ақша туралы айтайын. Жаңа мен айтып кеттім ғой, әріптеске түрлі-түрлі бонустар, түрлі-түрлі ақша төленеді деп. Соның рахмет, Майра. Соның бірі біріншісі мен айтайын дегенім, ол жедел бонус. Жедел бонус дегеніміз сіздің жалпы компанияда сіздің әрбір қадамыңызға ақша төленеді. Яғни сіз мысалы бір клиент шақырсаңыз, сізге компания ол үшін 20 доллар төлейді. Ал егер де сіз әріптес шақырсаңыз, міне мына жерде слайдта көрсетілгендей, компания сізге 50 доллар төлейді. Егер де бір айдың ішінде сіз екі әріптес шақырған болсаңыз, екінші әріптес үшін компания сізге 60 доллар төлейді. Үшінші әріптес үшін компания 70 доллар төлейді. Төртінші әріптес үшін 80 доллар төлейді. Солай өсе береді, 10-ға дейін өседі. 10-шы және одан кейінгі 11-ді әрмен қарай, әрбір шақырған бір айдың ішінде шақырылған әріптес үшін компания сізге 150 доллардан төлеп тұрады. Айталық, ай бітті делік, келесі ай басталды дедік. Сіз тағы бір әріптес шақырдыңыз делік. Сол жағдайда компания сізге ол үшін тағы да 50 доллар төлейді. Яғни есеп ай сайын жаңадан басталып тұрады. Ол жағы түсінікті ме? Жақсы, Майра, сақтап қойым. Егер де түсінікті болса, мына жерге плюс деп қоя кетіңіздер. Ал мен екінші бонус туралы айтуға дайындалайын. Біздің компанияның екінші бонусы, менің айтпақ болып отырған екінші бонусы, ол лидер бонусы. Жалпы біздің компанияда 10 бонус бар, 10 түрлі бонус бар. Ол әртүрлі түсінікті, я? Жақсы, рахмет, кер байланысыңызға меруерт. Жансұлу, рахмет. Лидер бонус, екінші бонус, Алмагүл, Гүлжан, рахмет. Екінші бонус, ол лидер бонусы. Лидер жаңағы бұған дейін болған жедел бонус, мен айтып кеттім, сіздің жеке өзіңіздің әрбір қадамыңыз үшін төленеді дедім, жеке өзіңіздің жұмысыңыз үшін төленеді дедім. Ал лидер бонусы сіздің командамен жұмысыңыз үшін төленеді. Және де оның көлемі сіздің командаға адамдардың санына байланысты болады. Осы жерде тағы бір айта кететін мәселе бар, команда деген мәселе. Бұл команда деген жеке сіздің өзіңіздің шақырған адамдарыңыз емес. Команда дегендеріңіз сіздің мына бүкіл тереңдікке барлығы бірге есептеледі. Айталық, мысалы келтіреген, вот, сіз келдіңіз делген, сіз аласыз да құрбыңызды шақырасыз. Ол құрбыңыз алады да өзінің көршісін шақырады. Ол көрші алады да өзінің құдасын шақырады. Былайша айтқанда, сіз ана көршіні, құданы шақыруға ешқандай әрекет еткен жоқсыз, оны сіздің астыңыздағы адамдар шақырып жатыр. Соған қарамастан, ана құдада, ана көршіде, мынау сіздің құрбыңызда барлығы сіздің командаңыз болып саналады. Яғни бүкіл тереңдік сіздің команда болып саналады. Енді сондай сіздің командаңызда адам саны, командадағы адам саны 30-ға жеткен кезде сіз ай сайын 300 доллар алып тұратын боласыз. Бұл менің қазіргі кездегі осы, менің еңгейім осы. Одан кейін командаңыз 100-ге жеткен кезде сіз ай сайын 1000 доллар аласыз. Және де бұл нақты неге байланысты?
нақты сумма мен нақты сумма мен жүретін нәрсе, мысалы, егер де сіздің командаңызда 99 адам болса, сіз әзірше $300 жалақысын алатын боласыз. Себебі әлі 100-ге жеткен жоқ, е? 100-ге жеткенде сіз болды ай сайын $1000 алатын боласыз. Одан кейін сіздің командаңыз 250 адамға жеткен кезде, сіз ай сайын $2500 алып тұратын боласыз. Бұл енді теңгеге айналдыратын болсақ, бұл 1 миллион теңге, бұл біздің теңгелік миллионерлеріміз. Біздің компаниямызда өте көп, қазір кезде осы Қазақстанның өзінде өте көп осындай теңгелік миллионер деңгейге жеткен қыздар, жігіттер бар. Одан кейінгі деңгей 500. Командаңыздағы адам саны 500-ге жеткенде, енді түсінесіздер ғой, команда деген не екен. Себебі енді түсінікті ғой, 500 адамның 500-інде сіздің жеке өзіңіздің шақыруыңыз мүмкін емес қой, мысалы. Сондықтан бұның барлығы командалық жұмыс. Сіздің командаңызда 500 адам болған кезде, сіз ай сайын $5000 алып тұрасыз. Және де әрмен қарайда мына слайдтан көрсеңіздер болады, 1000 болғанда 10000 аласыздар, 2500 адам болғанда 25000 аласыздар, 5500 адам болғанда $55000 алып тұрасыздар. Және де жаңа мен айттым, біздің компанияда бірнеше бонус бар дедім, я? Осы бонуспен қатар сіздерге тағы бір бонус айта кетейін. Осы жерде бізде жаһандық бонус бола ма, глобальный бонус деген, глобальный маркет бонус деген, жаһандық болатын шығар, маркет бонус деген бонус бар. Яғни осы мына ең соңғы $55000 деңгейге жеткен адамдар біздің компанияның акционерлеріне айналады. Олар компанияның әлемдік тауар айналымын, өздерінің астындағы құрылымынан ғана емес, компанияның әлемдік тауар айналымының 5%-ын осы деңгейге шыққан адамдардың арасында бөліп береді. Енді осы жерде мен сіздерге бір статистика келтіре кетейін. Тағы да бұл статистиканың қаншалықты ақиқат екенін мен сіздерге нақты «я солай» деп айта алмаймын, алайда интернеттен көрген бойынша айтып берейін. Мындай тауарға негізделген желілік компанияларды, мысалы, кез келген компания, Amway, Oriflame, Faberlic, Mary Kay деген сияқты негізі тауар болып табылатын компаниялар. Так, сразу айтып қойым, бұл жерде мен ол компаниялар жаман деп жатқан жоқпын. Бұл жердегі айырмашылықты жеткізу үшін ғана айтып отырмын. Олар жаман емес, олар жақсы. Мен өзім олардың барлығын пайдаланам, өзім жақсы көрем, мысалы. Мен жалпы бұлай тауар не алғанда, сонда желілік компаниялардың тауарларын өте көп тұтынам, себебі оларда үнемі тек қана сапалы тауар болады. Сондықтан бұл жерде мен жай мысал үшін ғана келтіріп отырмын. Айталық, сондай тауарға негізделген жаңа компанияда алғашқы долларлық миллионер 8-10 жылда шығады екен. Статистика мен кемес интернеттен алдым тәуірлет айтам. Вот, 8-10 жылда алғашқы доллар миллионері шығады екен. Е? Ал енді қараңыз, біздің компанияға 4-ақ жыл болды әлі. Осы қаңтар айында 4 жылдығын тойладық. Е? Осы 4 жыл болған компанияда қазіргі таңда бізде $12 миллионер бар. Бұл не дейді? Бұдан нені көруге болады, өздеріңіз ойлаңыздаршы? Яғни, біздің компанияға қызығушылық жоғары деген сөз. Яғни, біздің компанияға адамдар анағұрлым қызығушылықпен келеді, және де анағұрлым табысты жұмыс істейді деген сөз. Сондықтан, егер де бүгінгі естіген мәліметіңіз сізді қызықтырса, қымбатты қонақ, мен сізге айтып отырмын, қонақ болып келген адамдарға. Егер де сіздерге осы бүгінгі айтылған ақпарат қызықтырса, сізге осы сілтемені берген, осы бүгін осы эфирді көрші деп нұсқау берген адамға хабарласып, қазір осы кештен қалдырмай хабарласып, осы жердегі тағы да басқа мен айтпай кеткен бонустармен танысып, мүмкіндігінше осы бизнесті бастап кетуге тілектеспін сендерге. Барлықтарыңызға табыс тілеймін. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Тағы да оразамыз қабыл болсын. Амандықпен жолығайық. Сау болыңыздар.